Сидулла Шынасиловтың асар шағын ауданда тұрып жатқанына 10 жыл болыпты. Өзбекстаннан қоныс аударған қандасымыз үйінің ауласында соғылған жылжайда бастапқыда қияр қызанақ отырғызып шаруашылығын жүргізген. Бағасы туыр екенбеді, бұл суды да оправдать етпейді, немінес сондай немнелер болды, бірінші кезде сондай болады ғой. Сол сияқты болды. Даже таксын оправдать етпейді ғой, бағарып келген. Содан кейін мен тоқтаттым кейін. Мынаны сөйлесең, мына қымбат, мынау да тегін болу керек деп, өздерінің немнесі ол, қалдың. Тегін болу керек, ақша шығарғысы жоқ, қаражат шығарғысы жоқ, сол. Шымкентте жылжаймен айналысатын жалғыз елді мекендегі шаруаның шатқаяқтауына мемлекеттен субсидия беру тоқтатылғаны да себеп болып отыр. Асарлықтарға жақында техникалық су қайта беріле бастады. Қалалық энергетика және коммуналдық шаруашылық басқармасындағылар шағын ауданды сумен үздіксіз қамту үшін ұңғымаларды асар су мекемесінен қала меншігіне өткізу бойынша жұмыстар жүргізіліп жатқанын айтты. Құжаттар толық рәсімделген бойда техникалық су кезеңімен кесте бойынша берілетін болады. Қызмет тегін емес, себеп әр қызмет беруші мекеме өзінің шығындарын есептейді. Сол шығындарды содан кейін келешекте әр тұрғындарға кубометрмен ба или әлі анау неме пайдаланған жермен гектармен ба оны бөліп беруге есептерін шығарып береді. Тарифті бекіту қиынға соқпайды, тек ұңғымалардың бастапқы құжаттарының түп нұсқасы табылса болғаны дейді басқармадағылар. Шынар Оразова, Амантай Әуелбеков, Абзал Тұрабеков, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.